Қайырлы күн, эфирде Индепендент тәуелсіз ақпараттық агенттігінің Эдулайф бағдарламасы. Хабарды жүргізуші мен Жазира Бегалы. Құрметті көрермендер, бүгінгі бағдарламада әлемде және елімізде ең жоғары жалақы төлейтін, сонымен бірге тапшы мамандықты тегін оқитын, шәкірт ақы алып, ыстық тамақ жатақханамен қамтамасыз ететін Алматының құрылыс техникалық колледжі жайлы барлық ақиқатты айтамыз. Тек бай қуатты болуды армандасаңыз, ендеше болашақ өз қолыңызда. Бүгінгі бағдарламадан көретіндеріңіз. 9 сыныптан кейін осы дәнекерлеу, сантехника жылыту, электромонтаждаушы, жиһаз өндірісі бойынша, сандық техника бойынша болады. Ал 11-ден кейін де 2 мамандығымыз бар: электромонтаждаушы және мына автокөлікке техникалық қызмет көрсету бойынша. Жатақхана беріледі. Жатақхана бізде тегін. Тамақ тегін, оқу тегін, бәрі тегін. Бізде енді инструментпен жұмыс жасайды бала. Құрылыс саласы болғандықтан. Сол кезде қауіпсіздігі, бізде баланың қауіпсіздігі бірінші орында тұрады. Бізде тек қана электрик па, электрикті ғана алып шықпайды ол жерде бала. Жаңа кәріз жүйелерін, сантехникалық кран ауыстыра біледі. Және өз көлігіне өзі қызмет істейді. Яғни Алматы құрылыс техникалық колледжіне оқуға түсіп, 5 аспап маман болуға болады. Құрметті көрермендер, Индепендент тәуелсіз ақпараттық агенттігінің YouTube арнасына тіркеліп, лайк басып, пікір жазыңыздар. Сіздердің қолдауларыңыз біз үшін өте маңызды. Енді бүгінгі студияның қонақтарымен таныстырайын. Студиямызға қош келдіңіздер. Барлығыңызда әппақ киініп келіпсіздер. Енді Нұрғали Асылбекұлы Батырбеков, Алматы құрылыс техникалық колледжінің бөлім меңгерушісі. Қайырлы күн. Бауыржан Нұрдәулетұлы Мұхамеджанов, Алматы құрылыс техникалық колледжінің бөлім меңгерушісі. Данияр Берікболұлы Шатенов, Алматы құрылыс техникалық колледжінің бөлім меңгерушісі. Сонымен бірге Айбол Иманәлі Иманғазы, Алматы құрылыс техникалық колледжінің бөлім меңгерушісі. Бүгін бөлім меңгерушілері бізге әдемі сұхбат береді деген сенімдеміз. Ендеше қош келдіңіздер. Сіздердің құрылыс техникалық колледж жайлы көп білеміз. Үнемі байқауларда бірінші орынды бермейді деп әлеуметтік желілерде жазып жатыр. Сіздер осы еңбек нарығына жылына қандай жұмысшы мамандықтарын даярлайсыздар? Диплом алып, қанша маман еңбек нарығына барып қосылып, осы тапшылықты жоюға көмектесіп жатырсыздар? Біз енді Алматы құрылыс техникалық колледжі 1969 жылдан бері жұмыс жасайды. Құрылғанына 55-57 жыл болды. Бұл мемлекеттік колледж. Алматы қаласы, Сайын 32 көшесінде орналасқан. Қазіргі таңда бізде жылына 350-400 жас балаларды қабылдаймыз 9 сыныптан кейін. 9 сыныптан кейін қабылдағаннан бізде негізгі бағыт құрылыс саласы бойынша. Яғни сіздер тек 9 сыныптан кейін қабылдайсыздар? Жоқ, бізде былтырғы жылдан бері, 2025 жыл, 24 жылдан бері 11 сыныптан кейін де қабылдаймыз. Жаңағы 1 жылдық мамандыққа даярлаймыз. Бізде негізгі бағыт құрылыс саласы болғандықтан орта білім алып шығады ғой балалар. Орта білім алғаннан кейін жаңағы 10-11 сыныптың бағдарламасы қоса оқытылады. Енді 10-11 сыныптың бағдарламасын оқып біткеннен кейін ол балаларға қайталап оқытудың қажеті жоқ. Оларды тереңдетіп, мамандық бойынша даярлаймыз. Яғни құрылысшы мамандарын даярлайсыздар. Қандай мамандар? Ол құрылысшы дегеннің өзі бірнеше бөлінеді ғой. Біреуі кірпіш қалайды, біреуі қабырғаны сылайды, біреуі жаңағы әрлейді деген сияқты. Бізде құрылыс саласы бойынша 8 бағытта жаңағы. Енді бірінші үй тұрғызу үшін бізге жаңағы архитектор керек. Бізде бар ол мамандық архитектор. Міне кейінгі 3 жылда осы мамандық қосылды. Одан кейін ол қабырғаны әрлеу мамандығы бойынша. Өздеріңіз жаңағы желіден де көріп жатқан шығарсыздар. Бізде одан кейін ол үй болғаннан кейін жарық
жүргізу керек. Электриктер дайындаймыз. Оған жаңа кәріз жүйелерін орналастыруымыз керек. Ол мамандық жаңа сантехник деп аталады. Жаңа ішкі кәріз жүйелерін жүргізу арқылы сантехниктер дайындаймыз. Енді және сөзіңізді бөлейін, жалғыз еліміздегі оқу орны жылжымалы сантехникалық құралдар шеберханасы бар. Бар. Сіздерде ғана бар, Бізде ғана бар. Бізде енді жылда бізде жаңағы мамандықтарды өз мамандығын жақсы игеру үшін жаңағы World Skills чемпионат дейді ғой, әлемдік жүріп жатқан. Сол бойынша, мына республика бойынша десек те мақтанып айта аламыз. Біздің жаңағы колледжімізде әр мамандан жүлделік орындар өте көп. Келгеннен кейін ол себебі тәжірибелі бізде өндірістік оқыту шеберлері бар, тәжірибелі арнаулы пән ұстаздарымыз бар. Осы шеберлер мен ұстаздардың арқасында осындай жеңіске жетіпкен көп жақсылықтарымыз бар. Және де үлкен арнайы құрылыс саласымен бірге әріптес болып жұмыс жасаймыз. Себебі біз дайындаған мамандарды қазір тапшылық қой, өзіңіз білесіз. Қала бойынша, республика бойынша десек те, біз Қазақстанда көбінесе құрылыс саласы жақсы дамып келе жатыр. Осы құрылыс саласына осындай жақсы мамандарымыз бар. Айта берсек, жетістігіміз өте көп. Сұрасаңыз, таусылмайды. Оқуға түсу үшін қандай құжаттар керек? Біз көп құжат талап етпейміз. 9-шы сынып бітірді деген аттестат керек. Жаңағы медицинадан арнайы анықтама керек. Денсаулығына байланысты, өйткені балалар жұмысшы маман дайындап жатқаннан кейін. Басқа көп құжат талап етпейміз. Денсаулығына байланысты жаңағы 9-шы сынып бітірді деген аттестат. Қандай жағдайда талапкердің құжатын қабылдамауларыңыз мүмкін? Ондай жағдай бола ма? Болады, оны жасырудың қажеті жоқ. Өйткені бізде арнайы кемсіздік балалар болады, мысалы. Ол бала мүмкіндігі шектеулі, ол арнайы ерекше балалар бар ғой. Арнайы колледждер бар ол жайында. Бізде енді инструментпен жұмыс жасайды бала. Құрылыс саласы болғандықтан. Сол кезде қауіпсіздігі, бізде баланың қауіпсіздігі бірінші орында тұрады. Балалар қай тілде білім алады? Бізде енді колледжімізде мемлекеттік тілде, және де орыс тілінде, екі тілде білім беріп шығарамыз. Көп жағдайда колледжге сабақ үлгерімі нашар немесе бұзық оқушылар шоғырланады деген көзқарас қалыптасқан. Шәкірттің қауіпсіздігі қалай бақылауда болады? Әлі жеттік тәртіп мәселесі. Ол жағы қазір енді ол жағы ондай уақыт өтті ол. Енді елдер айтады бізде. Аузында қалған ғой енді бұрынғы кезден. Қазір ондай уақыт емес. Қазір заң бар, ереже бар, тәртіп бар барлық жерде. Соған бағынуымыз керек. Бізде мысалы осы салада істегеніме 27 жыл болды. Бірақ қазір кейінгі кезде мысалы балалар неге ондай? Қазір елдің бәрі бітіреді, универді бітіреді да, экономист болады, юрист болады. Бірақ оған жұмыс жоқ. Бізде колледжді бітіргеннен адамдарда қазір оқып көздері ашылған ғой, енді әлеуметтік желіден қарайды. Бұл жерде балалардың бәрі ақша табу керек. Күнкөріс мәселесі деген ғой, мәселе соған келіп тұр. Қазір ондай емес, қазір келеді. Жақсы оқыған, мектепте нашар оқыған балалар бізге келіп жақсы оқиды. Өйткені бала 6 күн оқиды, бізде 6 күндік. 4 күнінде теориялық білім алса, 2 күні бізде жақсы құралдармен жабдықталған өндірістік оқыту шеберханалар бар. Бала қолмен жұмыс жасаған уақытта қызығушылық оянады. Қызығушылық оянғаннан кейін ол бала осы оқуға қызығы бар қарай сабағында жақсы оқиды. Сабағын жақсы оқитын себебі бізде бірінші келген балаға айына шәкіртақы төленеді. Шәкіртақы келгенде оның аттестатына да қаралмайды. Мемлекеттен бөлінген ақша бойынша 4 ай бойы бірінші семестрде шәкіртақы алады. Онан кейін бала қызығушылық оянады. Қарап тұрсаңыз, қызығушылық оянғаннан кейін бала оқуын 3-пен оқып келген бала бізге келеді де, былайша айтқанда 5-пен 4-пен оқиды. Яғни оны төбелесуге, біреумен барып жанжал ұйымдастыруға уақыты жоқ дейсіз. Енді, ол төбелесу. Әлде қатал бір ереже бар ма колледждің қабырғасында? Біз енді ата-анамен тығыз жұмыс жасаймыз бұл жерде. Өйткені бала 9-шы сыныптан келгеннен кейін анандай өтпелі жаста келеді ғой бала. Өтпелі жаста келгеннен кейін ол балада қай жаққа қарай бейімделеді. Сол себепті бізде ол ереже бойынша және баланың еркін жүруіне уақыты жоқ. Колледждік шаралар өтеді әртүрлі.
жарыстарға апарамыз балаларды. Өз маманы бойынша, мысалы түске дейін оқыса, түстен кейін қалады да бала мамандықта шеберханада дайындалады. Міне, бұл тәртіп бұзушылықтың бәрі неден пайда болады? Бала бос жүрістен көп. Бос жүрістен балада жаңағы уақыт болғандықтан еліктеушілік, әлеуметтік желіге көп қарайды, одан кейін барады да жаңағы тәртіп бұзушылыққа алып келеді. Оңай жолмен ақша табу керек екен. Енді жасөспірім болғаннан кейін бір-біріне жаңағы әлімжеттік көрсетеді дейді. Бізде ондай жоқ. Ол қазір менің ойымша бәрі колледжде жоқ деп ойлаймын. Енді себебі жаңағындай шеберханада жүрген бала, өзіңіз ойлаңыз, 4-5-ке дейін шеберханада жұмыс жасайды, одан кейін үйіне кетеді ата-анасына. Ал жатақхана бар. Жатақхана бізде 50 орындық жатақхана бар. Ол жерде жатақхана жайында айтыңызшы, қанша 50 орындық? Иә. Бізде 1200 студент бар. Бұл енді қаланың ішіне арналған колледж болғандықтан біз оны жеңілдетіп, жаңағы сырттан келетін балалар бар. Мына қаланың батыс жағына орналасқандықтан, мына өзіміздің Ұзынағаш, Қаскелең осы қалалардан төңірегінен балалар келіп оқиды. Енді өте отбасылық жағдайына қарай, жаңа әлеуметтік несі төмен балаларға жатақхана беріледі. Жатақхана бізде тегін. Өзіңіз ойлаңыз, жатақхана тегін. Жатақхана тегін. Жатақхана тегін. Тамақ тегін, оқу тегін. Бәрі тегін. Да жаңа шеберханаға кірген кезде балалардың жұмыс істейтін материалдардың бәрі бізде тегін беріледі. Мемлекеттік қандай қолдау көрсетіп жатыр. Жатақханада душ бар, арнайы кітапхана бар, балалардың ойын алаңы бар, тамақ пісіретін жері бар тегін, әр бөлмеде холодильник бар. Одан кейін жаңа кір жуатын кір машинасы дейміз ғой, стиральный машина, бәрі бар. Оның бәрі өздерінің қалауынша қолданады. Енді тек қана балаға бір жұмыс жасап оқу керек болды. Үйрену керек бір маманды. Енді сіздің колледжге біз бардық, жалпы осы оқуға қабылдау науқаны басталады жақын арада. Сондықтан колледж директоры Бектұрған Ахметовпен сұхбаттасқан едік. Сол сюжетке назар аударайық. Әсіресе ұлттық бірыңғай тесті бойынша шекті балл жинай алмаған талапкерлерге өте жағымды жаңалық бар. Міндетті түрде сюжетті көріңіздер. Мысалы 11 класты биыл бітірген балалар болса, ұлттық бірыңғай тесттен балын жинай алмай қалса, бізге келеді. Бізде бір жыл оқиды. Бұл жерге тегін оқуға түседі. Бізде тегін жатақхана бар. Бір мезгіл түскі аспен біз тегін тамақтандырамыз. Алматының құрылыс техникалық колледжі 9-11 сыныпты бітірген түлектерді оқуға шақырады. Білім ордасы 55 жылда 50 мыңға жуық студентке кәсіби техникалық білім, ешқашан ұмытпайтын тәжірибе және жарты миллион теңгеден асатын еңбекақы төлейтін жұмысқа орналасуға мүмкіндік берді. Құжатты қабылдау маусым айының 25-нен басталады, тамыз айының 25-не дейін 2 ай құжат қабылдаймыз. Біз жыл сайын сол 450-500 балаға дейін 8 мамандық бойынша осы колледжге құжаттарды қабылдаймыз. Оның ішінде бір 2 мамандық, бір 50 адам 11 класстан кейін болуы мүмкін. Сұранысқа байланысты қалғанның бәрі 9 класс бітіргеннен кейін, мектептен кейін бізге оқуға ешқандай емтихансыз, ешқандай былай сөйлесіп деген сияқты собеседованиесіз бізге түсе алады. Колледж ғимаратының іші де сырты да ерекше. Оқу орны директорының айтуынша қабырғаларды әдемі, заманауи үлгіде әрлеген студенттер. Колледж дипломын алғаннан кейін білікті білімді түлектерге еліміздің ең беделді 50 компаниясының есігі ашылады. Енді біз бұрыннан істеп келатқан үлкен компания бар. Енді ол немістің үлкен мировой бренд, ол әлемдік брендтік компания. Кнауф компаниясы, сантехникалық өнімдерді шығаратын Грое компаниясы, ол да немістің компаниясы. Одан кейін біз мына Bosch компаниясымен жұмыс істейміз. Ол да немістің үлкен ірі компаниясы. Және де бір Ресейдің осы жақында бір 3-4 ай болды, Раторика деген компаниямен де жұмыс жасап жатырмыз. Еңбек нарығына жұмысшы мамандарын даярлайтын оқу орны еліміздің басқа өңірлерінен шәкірт қабылдауға дайын. Сонымен ешқандай ұлттық бірыңғай тест тапсырмай-ақ тегін мамандықты меңгеруге Алматыда мүмкіндік бар деңіз. Хабарымызды одан әрі жалғастырайық. Біз көбінесе осы дәнекерлеуші мамандары кімдер
деп таңғаламын. Өзім шынымды айтсам, тек біз дәнекерлеуші мамандар жұмыс істеп жатқанда жаңағы оттан ұшқын шашырайды, біз оған қарауға болмайды дейміз, бірақ ары қарай осы дәнекерлеуші мамандар жайлы өте аз біледі екенбіз. Жалпы дәнекерлеуші мамандар жайлы естігенде бір ғана ақпарат өте зиян, көзінен айырылып қалады, көз жанарына әсер етеді, тағы да басқа қауіп-қатерлер бар деген секілді сол мамандықтың біз теріс, жағымсыз жақтарын ғана естиміз. Жалпы дәнекерлеуші мамандардың меңгеру барысында қандай қиыншылықтар болуы мүмкін, қандай жаңағыдай зиянды әрекеттер болуы мүмкін, әлде ол мүлдем жоқ па, біз өзіміз ойдан құрастырып алдық па? Енді дәнекерлеуші мамандықтарында жаңа көзге зиян деген затты айтып жатсыздар ғой. Олардың қазір қорғау мына маскалар дейді ғой, бетперделері жұмыс барысында өзі жаңадан шыққан, көзге ешқандай зиянды әсер етпейтін жақсы бетперделер, соңғы шыққан жаңағы бір-бірін дәнекерлейтін соңғы шыққан құрал жабдықтар, олар қазіргі адамдарға қолайлы, ыңғайлы, денсаулығына аз әсер ететін, зиян нәрселерді шығаратын, сол қауіпсіз жағдай көп ескерілген құрал жабдықтармен жұмыс жасайды. Соның арқасында өнімділігі, жаңағы балалардың тез жасауы және қауіпсіз жасауына мүмкіншіліктер бар. Дәнекерлеу мамандығы жалпы ол ескі мамандық қой, мысалы тарих айтады ғой, самый древнейший профессия деп айтады. Ол дәнекерлеуші барлық қалсақ бүкіл мамандықта бар. Машина құрылысында да бар. Жалпы үй құрылысында да бар, мебель, жиһаз өндірісінде де бар. Соның бәрін олар көреді, қызығады. Кейбіреулері жаңағыдай семейный династия дейді ғой, папасы жұмыс істеген или атасы жұмыс істеген, солай бойынша. Бізде бар ол. Ондай көбіне сол бағыттан бар бізде. Атасы 40 жыл істеп зейнетке шыққан, одан кейін баласы істеп жүр қазіргі кезде. Мысалы атапты айта аламыз. Оразалиев Тубанияз ағамыз бар, мысалы зейнетке кетіп шыққан. Одан кейін баласы бар, Алмаз. Одан Алмаздың баласы жаңа архитектурада оқып жатыр. Ол да дәнекерлеуші несімен мамандығы бойынша үйреніп жатыр. Биыл мына 3-ші курс бітіріп жатыр уже. Қызық. Атадан балаға қалған мұра сияқты. Ол несімен қызық сонда дәнекерлеуші мамандығы? Қызығушылық қой, атасының қасында немере серіп жүреді. Бала сериді. Баланы әкесіне қарап өседі. Немере әкеге қарап өседі дегендей. Дәнекерлеуші қыздар да мамандықты таңдап жатыр екен, дәнекерлеуші боламын деп. Бізде бір қызымыз бар. Жақында алдында келіп түсіріп көріңіздер. Ол қызда өзі қызығушылығымен жаңа династия арқылы. Оның анасы, мамасы сонда дәнекерлеуші жұмыс істейді. Соған қарап, сол кісінің табысына қарап, қызы да сондай өзінің жеке кәсібін ашпақшы болып, сондайды оқуға келді. Соны оқып үйреніп, қазір мысалы тәжірибеде жүр. Өндірістік тәжірибеде. Ол бір екінші қызығушылық, ол ақшаға да байланысты емес, мамандыққа емес. Сол әке көрген оқ жонар дейді ғой. Әкесінің жеткен жетістіктеріне байланысты, сол балалары да сол жетістікке жеткісі келгендер де бар. Алмас ағайымыз да сөйтіп айтып отырады. Тубанияз Дүйсеналиевтің көптеген жетістіктері бар да осы күнге дейін жеткен. Қаншама іс-шаралар, жарыстардың бәрінен бірінші орын алған. Соған қарап, әкесіне қарап, сол жетістікке жеткісі келіп, осындай мамандық таңдап та келгендер де бар. Сол династияны жалғастырып. Негізі еңбек нарығында дәнекерлеушілер ірі мұнай газ, құрылыс және өндіріс кәсіпорындарында жұмыс істейді екен. 477 мыңнан 2 миллионға дейін еңбекақы алады екен. Қай мамандық бойынша жоғары байқау өтеді? Бір орынға бірнеше студент мысалы бізде автослесарь дейді ғой, жеңіл автокөлік жөндеу. Мен өзім сол бөлім меңгерушісімін. Ол бар, иә? Бар бізде. Ол жайында маған айтпады. Жаңа Алматы құрылыс техникалық колледж болғандықтан бізде құрылыс бар, техникалық бар, екі сала бойынша. Жаңа жеңіл автокөлік бойынша балаларда сұраныс өте көп. Мысалы, бір орынға 3 баладан келеді. Автослесарь. Иә, автослесарьға. Енді бізде жаңа арнайы ереже болғандықтан жаңа баланың аттестатына қараймыз. Жаңағы содан кейін баламен сөйлеседі оқуға болған. Сен өзің келдің ба, жоқ, біреу әкеп міндеттеді ма саған осыны оқисың деп. Сол бойынша қабылдаймыз. Бала өз еркімен, өзі қызығып келген бала ары қарай алып кетеді ол. Қазір бізде жеңіл автокөлік саласы күшті дамып жатыр ғой, бізде жақсы дамып жатыр. Соны жаңа қызмет көрсету бойынша балалар міне кеше ғана аттестат алып жатыр 9-шы сыныптың балалары. Уже бізге барма деп сұраныс өте көп.
біз әлі жаңадан қабылдау бастадық. Біз жаңа университетте мысалы июль айында бітіп қалса, жаңа шілде айында, бізде жаңа тамыздың 25-іне дейін қабылдаймыз. Мысалы бала ойланып, 10-11 класста оқымай бір кәсіпті үйренейін деген балаларға жаңа есігіміз ашық, сол кезде келеді балалар. Яғни 3 ай ойлануға мүмкіндіктеріңіз бар бар. деңізші. Біз балаларды еркіне қоямыз. Жалпы бізге дәнекерлеу ісіне, құрылысқа жоғары жаңағындай қабылдау өте жақсы. Бәрі өздері іздеп келеді соны. Мен соған таң қалып отырмын. Дәнекерлеуші Өйткені деген қазір, мамандық өте мықты мамандық екен. Заманға сай, одан кейін жаңа мына балалардың қазір енді тек қана бір-ақ нәрсе қызығады ғой жастар, ақша табуға. Ақша табу жолы соны олар естиді, көреді, жаңа өздерінің достарынан естиді. И жаңа біз айтып жатырмыз, бізде мына өте үлкен мировой компаниялармен жұмыс жасаймыз, жаңа Грое деген сияқты, Кнауф деген сияқты. И сол сияқты бізде дәнекерлеуде де, мысалы мына немецкий представительство в Казахстане деген бір организациямыз бар, Кронус деген компаниямыз. Олар мына осы бүкіл СНГ бойынша біздің мына тамақтану жүйесінде пищеварениеде үлкен цистерналар жасайды. Үлкен объемдар, сок шығаратын заводтарда көп жерде. Сол жерде мына газбен дәнекерлеу, аргон айтыламыз ғой, сол аргонмен көбіне соны көбі естіп, соған өте қатты қызығады. Ол жерде жұмыс істеген балалар шетелге барады. Олар соны бірінен бірі естиді де, соны шетелге шыққысы келеді. Көп ақша тапқысы келеді. Ал енді былай қарасаңыз, яғни кез келген балаға келіп сол мүмкіндікті пайдалануға болады. Мысалы балалар жарнама ғой бір-біріне, былайша айтқандашы. Біз жалпы барлық Қазақстаннан, онда бізде енді шектеу жоқ. Ана жақтан келді алмаймыз деген онда жоқ. Біз жақтан қай өңірден келсе де бәрін құшақ жап қарсы аламыз. Алыстан келсе жаңа общежитиеміз бар, жатақханамызға орын бере аламыз. Жаңа мемлекет бөлінгеннен кейін шәкіртақысын да алады, мына білімін де алады. Бәрі осы оқуға деген қандай керек нәрсенің бәрін бере аламыз. Ендеше біз дәнекерлеушілер туралы сюжетке назар аударайық, өйткені көп айтқаннан бір көрген жақсы дейді. Экранға қарайық. Дәнекерлеушілердің еңбек нарығында сұранысқа ие және табысы мол маман екенін ешкім білмейді. Олар шетелдік компанияларда, ірі өндіріс ошақтары мен құрылыс компанияларында үндемей жұмыс істеп, үйіп табыс табады. Сондықтан Алматы құрылыс техникалық колледжінің электр газбен дәнекерлеуші мамандығын оқыған бала бәрінен озады. Бізде бірінші, екінші, үшінші курс бойынша общий барлығы 150 бала оқиды қазіргі таңда, 150-ге жуық. Олар енді Қазақстанның түкпір-түкпірінен келетіндер бар. Мысалға менің группамда Маңғыстаудан келген студенттер бар, Тараздан келген, Талдықорған қаласынан және де Семейден келген студенттер бар. Мне нравится конечный результат своих работ, хороший и веселый коллектив, хорошая зарплата и, в принципе, сам вид сварки. Алматы құрылыс техникалық колледжінің студенті Сабира Қонаев қаласында өндірістік тәжірибе мен жұмысты ұштастырып жүр. Шебердің айтуынша дәнекерлеуші кәсібін қыздар да таңдайды. Колледж қабырғасында металл бөлшектерін балқытып, біріктіру ғана емес, олардың түрлерін, балқу процесін, дәнекерлеу кезінде сызықтарды рет-ретмен түйістіру, электр қуаты, газ қысымы жайлы білімін жетілдіріп, қауіпсіздік ережелерін сақтауға машықтанып, жауапкершілікті бойына сіңіреді екен. Бір студенттерім қиын жұмыс істейді, жұмыстары сәл қиындау, олар 400-500 мың көлемінде алады. Қосымша тағы да отработкалар бар, олармен қосады миллионға дейін шығарады. Ал құрметті көрермендер, сіздер Independent тәуелсіз ақпараттық агенттігінің EduLife бағдарламасын көріп отырсыздар. Бүгінгі бағдарламаның тақырыбы болашақ өз қолыңда деп аталады. Алматы құрылыс техникалық колледжі жұмыссыз қалмайтын мамандықты тегін оқуға шақырады. Хабарымызды әрі қарай жалғастырайық. Енді қандай мамандықтар бойынша 9-шы сыныптан кейін оқуға болады, қандай мамандықтар бойынша 11-ші сыныптан кейін оқуға болады? 9-шы сыныптан кейін осы дәнекерлеу, сантехника жылыту, электромонтаждаушы, жиһаз өндірісі бойынша, сандық техника бойынша, жаңа айтып жатырмыз, автослесарлар бойынша, сол мамандықтар бойынша оқуға болады. Ал 11-ден кейінгі бізде 2 мамандығымыз бар. Ол тоже электромонтаждаушы және автокөлікке техникалық қызмет көрсету бойынша 2 тобымыз бар қазіргі кезде.
сол бойынша қабылдап солай оқып жатырмыз. Ал қыздарға қандай мамандық ұсынасыздар? Қыздарға енді қазір Әлде тек ер балалар оқи ма? Қыздарда бар. Біздерде бар. Цифровой технология. Сандық техника саласы бойынша бар. Бізде мына малярный декоративный работа дейді, ішкі әрлеу жұмыстарына қыздар келеді. И және де мына архитектура, графический дизайн деген мамандығымыз бар. Соғанда да қыздар жаңағы көп түседі и қызығушылығы жоғары. жиһаз өндірісіне де келіп келеді. Жаңа сіз айтқан сантехникалық құралдарды орнату. Сіздерде өте осы сала бойынша жан-жақты маман дайындайсыздар. Олар не үйреніп шығады? Енді ол мына ішкі кәріс жолдары дейді ғой. Түгел кәріс жолдарын жаңағы сумен қамтамасыз ету дейді. Жаңағы судан қалдық сулардың бәрін сыртқа шығару. Мына вентиляция дейді ғой. Бастапқыларын үйренеді, ауаны алмастыру несін. И және де әрбір зданияны сумен қамтамасыз ету, қалдық суларды шығару жолдарын қарастыру. Дұрыс. Жалпы мына ыстық су, суық су, одан кейін жылыту жүйесін толық қамтамасыз ететін барлық мына коммуналдық шаруашылық басқармаларында жұмыс істейді, үлкен құрылыс компанияларында жұмыс істейді ғой онда. Қазір бізде кейінгі жылда осы биыл 2-ші курсқа барды, хаус мастер деген мамандық ашқанбыз. Хаус мастер деген жаңағы негізгі бағыт сантехник болғанмен, жаңағы қазіргі құрылыс саласында бар ғой, ЖК-лар көп салынып жатыр ғой, үйлер салынып жатыр. Сол жерге толық жаңағы қызмет ете алады. Ол жерде жаңағы электр мамандығы да қосылған, жаңағы біліктілік қосылған мамандығы. Одан кейін жаңағы дәнекерлеу қосылған, жаңағы сантехника қосылған. Балалар жаңағы тек қана бір бағытта ғана емес, қызмет көрсететін болғаннан кейін. Ол үйде керектің бәрі бар. Электрик, ол бала біледі, оқып шығады, біліктілігін алады. Одан кейін жаңағы сантехник, кәріз жүйелерін жүргізу, құбырлар жүргізу, жылудың құбырларын жүргізу, су құбырларын жүргізу, және жаңағы электричествоны қоса біледі. Тоқ жүргізе алады. Яғни бір бала бірнеше мамандықты үйреніп шығады. Енді сіздер шет мемлекеттермен әріптестік орнатып жатырсыздар. Қандай бағытта? Мысалы, сіздердің әлеуметтік жерлерге саяхат жасадым, ақтарып көрдім. Жақында Германиядан арнайы делегация келді, Қытайдан келіп жатыр. Қандай бағытта әріптестік орнатып жатырсыздар? Ол сала бойынша бізде мақсатымыз, біз әлемдік деңгейге жету үшін колледждермен жаңа меморандумға қол қойып әріптестік жасап жатырмыз. Себебі жаңа өндірістік оқыту шеберлері ол жаққа барады, ол кісілер бізге келеді. Бірінші меморандумға қол қойғаннан кейін біздің өндірістік оқыту шеберлері мысалы Германияға барады. Бүгін біз Қытайға жібердік, студенттерді жібердік. Бірінші, екінші курс. Бір өндірістік оқыту шеберін қосып, тәжірибе алмасуға. Қазіргі кезде жаңа айтып жатырмыз ғой, әлемдік жарысқа дайындаймыз балаларды, мамандық бойынша. Сол кездегі жаңа өндірістік оқыту шеберлерінің тәжірибесі жоғары болу керек. Яғни сіздердің шеберлеріңіз бірінші тәжірибе жинақтап тоқетерін айтқанда. Жалпы сіздердің осы студенттеріңізді бірнеше компаниямен жұмыс істейміз деп жатырсыздар. Бірден алып кете ма жұмысқа, әлде сіздер ұсыныс жасап, балаларды барып өздеріңіз жұмысқа орналастырасыздар ма? Бұл өте маңызды, өйткені кез келген ата-ана баласы ертең диплом алғаннан кейін жұмыссыз қалмасын деп алаңдайды. Енді мынандай жағдайлар болады. Кейбір мамандарды, осы студенттерді мына тәжірибе өтеді ғой. Сол кезде өзіміз бөліп тәжірибе өтетін орындарға қоямыз. Сол тәжірибе өтіп жүргенде кейбіреулері көзге түсіп, сол тәжірибе өтіп жүргеннен бізді сұрап бастайды. Қағазға жазып, бізден мына теориялық білімдеріңіз кішкене азайтып, бізге беріңіздер деген сияқты кейбір мықты білімді жұмыс берушінің өзі сіздерге талабын қояды. Талабын қойып, сөйтіп осылай кішкене бізге жеңілдетіп, көбірек жұмыс істеп, мынандай практика жүзіне беріңіздер деген ұсыныстар береді. Ондай жағдайларда келісім арқылы студенттерімізді практикасын жалғастыруға мүмкіншіліктер болады. Сол жақсы компанияларда практика өткен балаларымыз бітіре салып, сол компанияларда жұмыста қалып жататындар болады. Өте жақсы. Себебі қазір нарықта жұмысшы мамандықтар жетіспейді ғой. Жұмысшы мамандықтар жетіспеу болған соң бізге сырттан мына жұмыс берушілер арасынан келушілер көп, и жаңағы
мамандар сұранысқа өте жоғары қазір. Қандай сала болмасын, біздің мемлекетімізде жаңағы жұмыс орындары көп болып тұр қазіргі заманда. Бұның бірден бір себебі, біз жаңағы бағдарлама жасаймыз ғой балаларға, оқыту бағдарламасы дейміз. Сол уақытта жұмыс берушімен келісім жасаймыз. Ол кісілерге керекті тақырып бойынша өндірістік оқыту шеберлері сабақ өтеді. Осы жаңа шетелдік әріптестермен арнайы меморандумға отырып, және ары қарай тәжірибе алмасу бойынша бірнеше келісім шарттарға қол қойдық деп жатсыздар. Біз осы бойынша колледж директорымен сұхбаттасқан едік. Енді экранға назар аударайық. Алматы құрылыс техникалық колледжінің шеберханаларында білім алушы техникалық кәсіби біліктілігін арттыру мақсатында нарықтағы баспана, ғимарат салу, жөндеу, сылақ, басқа да құрылыс саласындағы жаңалықтарды оқиды, үйренеді, шыңдалады. Сапалы білікті маман даярлайтын білім ордасының түлектеріне отандық компаниялардан бөлек шетелдіктер тарапынан сұраныс артып келеді. Жақында Шанхай ғылым және технология колледжі өкілдері мен Германиядан келген қонақтар да оқу орнымен әріптестік орнатуға ниет білдірді. Мысалы біз 8 мамандық бойынша дуалда оқыту бар бізде. Сол біздің балаларда қай компанияға өзінің мамандығы бойынша қай жерде орын бар, сол жерге біз екінші курстың жарысынан бастап соларға жіберіп отырамыз. Тәжірибе өтуде. Сол компанияларға барып, ары қарай өздері сол жерде жұмыс істеп, даже біздің әлеуметтік серіктестігіміз сол жақсы сол жерге диплом алғаннан кейін, бір жарты жылдан кейін, бір жылдан кейін жұмыс істегеннен кейін, жақсы нәтиже көрсеткеннен кейін біздің балаларды оны ары қарай Европаға және Қытайға ары қарай оқытуға өздері жіберіп отырады. Қазақстанның түкпір-түкпірінен аттерлетіп келген колледж шеберлері Алматының ең үздік жұмысшы мамандарын даярлайтын білім ордасында кәсіби біліктілігін жетілдіруде. Астана, Атырау, Талдықорған және басқа өңірлердің майталмандарына микрофон ұсындық. Менің атым Гүлжиян Ризатовна Мукашева. Мен дейтін Атырау облысы, Махамбет ауданы, Сарайшық селосы, Киелі Сарайшықтан келіп тұрмыз. Онда дейтін колледж бар. Жаңағы көп салалы ауыл шаруашылық колледжі. Біз осында осы алматылық жаңағы құрылыс колледжіне өзіміздің жаңағы немізді повышать ету, біліктілігімізді арттырайық деп, соған курсқа келіп жазылып келіп отырмыз. Өте қуаныштымыз. Бұл енді высший колледж, қанша дегенмен көп, жаңағы несілері көп екен, жаңағы жетістіктері де көп екен, жаңағы біздің курс алған қыздарымызға да сол кісі жаңағы осындай практикадан берген екен. Өте оларды мақтап келді, ол кісілерді жаңағы керемет түсіндірді деп. Қазірде бізге беріп жатыр, өте тамаша. Бізге жаңағы коридорды төбе жабу, қаптау жаңағы немен, гипсокартонмен қаптауды бер. Қазір біздер уже каркасын бәрін тұрғызып тастадық, сосын базалары керемет, бәрін араладық та университетке лайықты недер. Аты жөнім Базаргалиева Айдана Айдын қызы, Үшқоңыр су шаруашылық колледжінде арнайы пән оқытушысы болып жұмыс атқарып жатыр. Бұл колледжге келген себебіміз бізде біліктілікті арттыруға жіберді. Колледждің атынан маған ұнап жатыр. Бірақ негізінде бұндай сферада қатты жұмыс атқарып көрмегенбіз. Бізде сабақ басқашалау өтеді. Біз хабарымызды ары қарай жалғастырайық. Сізді мақтады. Шеберлерге дәріс өтіпсіз. Бізде осы Қазақстанның түкпір-түкпірінен әр облысынан келген шеберлер жиналды. Өзіміздің олардың жаңа білімділігін арттыру мақсатында талап коммерциялық емес акционерлік қоғамның ұйымдастыруымен курс өткіздік. Жақсы курстарымыз өтті. Бұларда әрбір келген мамандар өзінің азда болса да бір жақсы жерлерін үйреніп кетті деген ойдамыз. Былай айтты ғой маған, бізде ондай кәсіптік техникалық база жоқ деді. Ол кісілерден мен сұхбат алдым. Екіншіден, бұл жердегі сізді айтты. Жақында Қытайға барып, не деді жаңағы? Гипсокартоннан Гипсокартонды майыстырып жасайтын біз оны бірінші мәрте көрдік деп отыр. Ал сіз оны қайдан үйреніп келдіңіз? Біз енді былай қарасақ, енді көп мақтануға не қылмаймыз ғой. Бірақ негізі мақтану керек. Бүгін балалар білу керек. Сіздерге барғанда не үйренеді? Қаласы бойынша, жаңағы бүкіл мемлекетіміз бойынша біздің колледждер осы жұмысшы мамандықтар арасында өте бір қолайлы жағдай жасалған, жаңағы шеберханаларымыз өте ыңғайлы.
соңғы мысалы соңғы шығып жатқан құрал жабдықтармен жабдықталған ғой. Яғни ол соңғы дизайнды да сіздер енгізесіздер. Ана жоқ біздің оқу бағдарламасы жыл басында бекітілді, осымен қатып қалуымыз керек деген жоқ. Бізге қазір еркінділік берген. Шығармашылық еркінділік берген. Сіз мысалы жұмыс беруші болсаңыз, өзіңіз келіп, маған осындай мамандықтар, сұранысқа ие мамандықтарды тез икемделіп дайындауға мүмкіншілігіміз бар біздің. Сол жағы жақсы, соның түкпір-түкпірден келген мамандардың жаңағы біздің базаларға қызығатыны біз өзімізде жүріп көп білмейміз. Негізі біздің жаңағы қамтамасыз етілуі, жаңағыдай әрленуі бәрі өте ерекше әсер қалдырады біздің әріптестерімізге. Ендеше сюжетке назар аударайық. Алматы құрылыс техникалық колледжінде электр жабдықтарын монтаждаушы шеберханасында жұмыс қыз қайнап жатыр. Еңбек нарығында сұраныс жоғары, кадр тапшылығы тағы бар. Қазіргі таңда өз саласының жілігін шағып майын ішкен электриктер 470 мың теңгеден 1 миллион 200 мың теңгеге дейін табыс табады. Бұл жерде біз 2 жыл 10 ай оқимыз. Ең басында азбукадан бастаймыз электрика, өткені сразу үйрете салсақ, бала түсінбейді ғой. Яғни біз мысалға тоқ қаяқтан келеді ең басында. Мысалға біз білеміздер, мысалы алманы алсақ біз түсінеміз ғой, алма өсіру үшін біз егеміз, жаңағы өсиет сосын барып алма береді деген сияқты. Сол сияқты біз ең әуелі тоқ бізде қаяқтан келеді, қаяқтан пайда болады. Сол жағын үйретеміз. Соған байланысты уже ары қарай кабельдің түрлерін үйретеміз. Мысалға біз ертең бұлар бітіреді, қандай кабельмен жұмыс жасау керек деген сияқты. То есть мы используем, получается, ботинки специальные. Их существует 2 вида. Ботинки, они у нас идут резиновые, диэлектрические. То есть, когда электрики находятся, допустим, в трансформаторе, там проходит большое напряжение. То есть, допустим, от 4000 вольт до 10 000 вольт. Электр монтаждаушы ақылды желілерді роботталған жүйелермен жаңартылған энергия көздерін басқаратын жоғары технологиялық табысты мамандарға айналады. Өйткені роботтар да автоматтандырылған қондырғылар да электр желілеріндегі ақауды табуға, жабдықтарды орнату, қауіпсіздікті сақтауға қауқарсыз. Сондықтан бұл мамандықты таңдаған оқушының болашағы жарқын, мақсаты айқын дейді сарапшылар. Эфирде Индепендент тәуелсіз ақпараттық агенттігінің Эдулайф бағдарламасы. Бізде қонақта Алматы құрылыс техникалық колледжінің бөлім меңгерушілері. Егер сіздерді толғандырған сұрақ болса, біздің YouTube арнамыздағы арнаға пікір жазып қалдырыңыздар. Біз хабарымызды әрі қарай жалғастырайық. Міне қазір құрылыс компаниялары Алматыда, Астанада, еліміздің түкпір-түкпірінде қарқынды дамып жатыр. Енді келешекте Алматының іргесінде Алатау Сити қаласы пайда болады. Яғни бізде құрылыс жақын арада тоқтамайды. Яғни сіздердің мамандыққа деген сұраныс одан әрі артады. Бірақ осы экранды қарап отқан кейбір ата-аналар бар. Сол дәнекерлеушіні барып оқудың қажеті бар ма? Ана көкесінің қасында жүріп оқи салсын. Немесе жаңа электрик мамандығын көкесімен барып көрді ғой, үйренді ғой, несі бар оны оқып деген бір көзқарас пікір бар да. Осыған байланысты сіздердің ойларыңызды білгім келіп отыр. Мысалы, осындай мамандарға қандай талаптар қойылады? Бұл өте біріншіден өмірге қауіпті, екіншіден адам өте мұқият сақтық шараларын өте сақтау керек. Қандай талаптар қойылады? Құрметті Жазира ханым, және көрермен деп те айтсам да болады. Себебі әр маманның қас шебері болу үшін оны кәсібін толық үйрену керек. Мысалы, мен электрикпін деп, туысымнан барып, әкесінен барып үйрене салып, сол электрик болып жұмыс жасауға болмайды. Себебі ол жерде қай қысымға, қай жоғарғы қысымға қандай кабель жұмсау керек мысалы. Оның технологиясын білу керек бала. Сол себепті оқу керек. Мысалы, дәнекерлеуші болу үшін қандай металды, қандай темірді қай темірге жапсыру керек, қандай электрод қолдану керек. Және оның қауіпсіздігі қай жерде. Сапалы жұмыс әр уақытта ол жоғарғы бағаланады. Мысалы, кәсіби білімі бар шебер, оның жалақысы да, өзінің қауіпсіздігі де жоғары болады. Яғни келешекте мынау ірі құрылыс компаниялары жаңа білімі бар, дипломы бар мамандарды қабылдайды. Андан бері енді жаңа көптеген мамандықтарды айтып жатсыздар. Электр мамандығы жайлы айтатын болса, ол қоғамда деген
ең қажетті, ең керекті мамандық деп айтуға болады. Өйткені өздеріңіз көріп отырсыздар, қазірдің өзінде де электрмен жабдықталған мына кабинеттердің өзі. Өнеркәсіптер, медициналық жаңа қондырғылар, техникалар заманауи қазір. Соның бәрі сол электрикаға тәуелді болып тұр ғой, негізі. Жұмыстың негізгі, халықтың, азаматтардың негізгі жұмысының сапалы жүруіне осы электрикаға тәуелді. Электрика болған жағдайда жұмыста да сапалы және оңай, жақсы жүріп кетеді де. Бұл салаға бірақ қыздар келмейді. Негізі бұл сала келеді. Бізде қазір өзіміздің бірінші курста бір қыз оқып жатыр. Қыз электрик мамандығы бойынша. Бұл салада негізі электриканың ішінде де өзі бөлінеді ғой. Ол қыз ертең сол мысалға осындай үлкен ғимараттардың проектісін сызуға болады. Әрбір жерге қаншама жаңағындай қандай құрылғыларды орнату керек, соның бәрін сызбаларын сызып, электромонтаждаушы жаңағы мамандарға дайындалып береді. Ол жерде 2 жыл 10 айдың ішінде жаңағы экономикасы бар, қалай есептеп бағдарланатын, жаңағы қолданатын құрылысы бар, бәрін есептеп сызбалары бар. Жай ғана бір нәрсені бір ғимарат салу үшін ол жерге құрғаннан бетіп 2 тоқ жалғай салу емес. Ол жерде түп жаңағы фундаментінен бастап төбесін жабуына дейін есептеу керек. Сол проекттің бәрінде осы электрик, дәнекерлеуші, жиһаз жасаушы, архитектурамыз бәрі бірге жұмыс жасайды. Яғни сіздер сол мамандарды толық дайындап шығарасыз? Біз сол толық мамандарды дайындап шығарамыз. Сол үшін біз жаңағыдай 2 жыл 10 ай оқытамыз. Кейбір жаңағы адамдарымыз айтып жатыр ғой, ой, 1 айда оқып үйренуге болады. Біз ондай курстар да бар. 1 ай, 2 ай. Ондай курстарды біз уже білімі бар, сол салада біраз жыл жұмыс істеген. Дәреже көтеру ғой. Жаңа сіз айттыңыз ғой, біздің осы жұмысшы мамандардың бәрінде өздерінің санаттары бар. Біз разряд деп айтамыз. 1-ші санатты, 2-ші санатты, 3-ші разряд деп. Осы разрядтарына байланысты бұлардың уровендері көтеріледі. Яғни біздің колледжді бітіріп шығатын балаларымыз 2-ші, 3-ші разрядтар алады. Одан кейін қалғандар 6-ші разрядтарды олар өндіріске барады, өндірістен алады. Өндірістен ары қарай дамиды. Одан кейін ол жерде практикалық жүзде және тәжірибе жүзінде көрмеген нәрселер бар ғой. Сол нәрселерді қосымша көреді. Тәжірибе шыңдалған сайын разрядта көбейеді. Жалпы былтыр 6 айда Қазақстанда ағаштан жасалған кеңсе жиһазының өндірісі 55%-ға өсіпті. Яғни жиһаз өндірісіне сұраныс артып келе жатыр. Ал сіздердің осы мамандықты меңгеруге келіп жатқан талапкерлер бар ма? Бізде өте көп. Бұл мамандыққа жиһаз. Енді өзіңіз былай қарап есептемейсіз ба? Бізде күнделікті қаншама құрылыс жүріп жатыр, қаншама биік үйлер түсіп жатыр. Әрбір үйге жиһаз керек. Ол жиһазды әрбір ғимаратқа жиһаз керек. Әрбір ғимаратқа жиһаз керек. Ол жиһаз 2-3-4 жылда ауыстыруыңыз керек. Одан кейін оны жаңалау үшін оған маман керек. Сол себепті бізге жиһаз өндіру мамандығына студенттер көп келеді. Олда да 2 тілде оқытылады, орысша, қазақша. Өндірістік оқыту шеберханасы бар. Ағаш шеберханасы, жаңағы бізде столярный мебельный мастерской, біреуі мебельный мастерской дейді, 2 мастерскойымыз бар, шеберханамыз. Екеуінде де үнемі жұмыс жүріп жатады. Жиһаз шеберханасына бардық, сол жерден түсірілген сюжетке назар аударайық. Қуағашқа жан бітірген мамандарды даярлау Дәулеткелді Мамаевтың сүйікті ісі. 22 жыл бойы шәкірт тәрбиелеген ұстаның шеберханасына оқушылар да үйір. 8-ші сынып бітіріп, Жәнібек ағаш ұстасы деген өте көнеден келеткен мамандық қой. Соны көрейінші деп, ең бірінші мына апайдың указкасы дейміз, соны жасап үйренді. Бүгін 3-ші күнде міне еден жуғыш дейміз, соны жасап міне үйіне өзінің мамасына сыйлық жасап алып міне. Мынаның бәрін міне көрсеттік, мына қол сүргімен сүргілеп үйренді. Бәрін үйретті, техникалық қауіпсіздікті. Неге олай қояды? Себебі біз бұлай, немесе бұлайнан қойған кезде өзіміздің қолымызды мынаған кесуіміз мүмкін, немесе бұл бұлай үстелді сырып қажап кетуі мүмкін. Сол үшін дәл осы қалыпта қойып қоямыз.
Ағаш және жиһаз өндірісінің шебері мамандығын оқуға соңғы кездері талапкер көбейген. Сондықтан Алматы құрылыс техникалық колледжінің қабылдау бөліміне хабарласып, құжатты тапсырып, өз арманыңа қадам бас. Менің оқып бітірген шәкірттерім, менде орыс группа жылына 3 жылда бір шығарсам, кем дегенде 2-3 бала өздерін ip ашып істеп кетіп жатыр ғой. Қазіргі мына заманда, осы заманда барлығы қазір бүгін бір затшысы бүгін телефонға шығып тұрады ғой. Балалар көріп, оны Алматыда мысалы Европаның жиһаздарын жасап жатыр. Мен өзім балалар практика орналастырғанда барып көремін. Ешқандай олардан кем емес. Ешқандай кемі жоқ. Тура сол технология, сол материал, сонымен істеп жатыр балалар деген. Құрметті көрермендер, сіздер Independent тәуелсіз ақпараттық агенттігінің Edulайф бағдарламасын көріп отырсыздар. Нарықтық экономика диплом емес, қолдан іс пен нақты мамандық бағаланатынын дәлелдеп берді. Сондықтан Алматының қақ ортасында орналасқан заманауи үлгідегі және ең бастысы тегін оқитын мүмкіндікті пайдаланбау бұл қателік. Ендеше Edulайф бағдарламасын әрі қарай жалғастырайық. Сіздерге сұрақ, осы 25 маусымда құжат қабылдау басталады. Биылдан бастап бір талапкер 4 колледжге құжат тапсырып, өтініш білдіре алады. Енді ол ауылда отырған болсын, шалғайда өмір сүріп жатқан түлек оқушы сіздің колледжге келгісі келеді. Сондықтан сіздерге сіздің оқу орнына қабылданып, білім грантын иеленіп алу үшін не істеу керек? Бізге негізі келу керек. Осылай өздерінің жаңағы документтерін ұсынады. Осылай түскім келеді деп арызын жазады. Арызын жазып, документтерін ұсынған соң бізге тізімге енеді ол. Мысалы, осы топта осындай мысалы мамандық таңдау бойынша тізімгеленеді. Тізімгеленген соң, бала жинақталған соң, жаңағы о балаларды шақырып, жаңағындай білім беру кіру бағдарламасының алдында жаңағындай әңгімелесу болады, собеседование дейді. Сондай этаппен іске асады. Бірақ негізі бірінші этапы келу керек бізге. Келу керек, иә? Ал 4 колледжге құжат тапсыру міндетті ма? Жоқ, енді міндетті емес. Бір жаққа түсе алмай қаламын деп басқа жаққа. Ондай болса тапсыра береді. Бірақ өзі 4 колледжде өзінің қабылдауын біз қабылдаймыз сізді десе, оның кейін өзінің таңдауын жасап, бір колледжге барып, сізге түсем деп арызын жазады. Содан кейін сол колледжде түп нұсқа дейді ғой. Аттестаттың түп нұсқасын өткізеді, сол бойынша қабылдайды. Ата-аналарға қандай кеңес бересіздер? Колледжге барса, ары қарай бітіргеннен кейін ары қарай оқығысы келмей қалады деп ойлайды. Негізгі бұл жерде ата-аналардың қателесуі. Себебі бала бір мамандықты жақсы игерсе, сол мамандықты ары қарай жалғастыруға болады. Енді кәсіпке үйрену керек қой. Жаңа Абай атамыздың сөзі бар ғой, бай болғың келсе, кәсіпті үйрен деген. Біздің колледжіміздің негізгі ұраны да, сөзі де осы. Жақсы электрикті жақсы үйренген бала ол ары қарай да жұмыс істеп жүріп оқуға болады. Сондықтан құрметті ата-аналарға айтарым, баланың бетін қайтаруға болмайды. Оқитын баланы ары қарай кәсіпке үйретіп оқытқан дұрыс. Ол қазір 9 сыныпты бітіргенде бала қолайлы, ыңғайлы, әр жаққа бір жақсы бағыт беру, ол ата-ананың міндеті деп ойлаймын. Бізге келіп оқысы балалар. Бізде тек қана электрик па, электрикті ғана алып шықпайды ол жерде бала. Жаңа кәріз жүйелерін, сантехникалық кран ауыстыра біледі. Және өз көлігіне өзі қызмет істейді. Кейбір балалар бар, мысалы. Көп қой біздегі. Өз көлігінің колледждің ішінде жүріп, сол басқа саланда меңгеруге болады. Мысалы, мебельшікті оқып жүріп, мебельді оқып жүріп, гипсокартонмен қалай жұмыс жасауды үйренуге болады. Электрикті оқып жүріп, сантехникамен қалай жұмыс жасауға да болады. Яғни Алматы құрылыс техникалық колледжіне оқуға түсіп, 5 аспап маман болуға болады. Онан кейін мына ата-аналарға тағы бір айта кететіндері, мына колледждің мына орта білім мектептерден артықшылықтары 9-дан кейін келіп бізге түссе, орта білімін де алып шығады, және де бір жақсы маманның иесі де болып шығады да, сол жағынан ұтымды болады. Орта білімін де алады, және де бір өзінің таңдаған саласы бойынша бір жақсы маманды алып шығуға болады.
Мысалы бала сіздерге автослесарлыққа келді да, бірақ оның 2-3 айдан кейін басқа салаға барғысы келіп қалды. Ол кезде қандай шешім қабылдауларыңыз мүмкін? Көмектесесіздер ме осы мамандық бойынша ауысуға? 50 орын беріледі бір мамандық бойынша. 50 бала қабылдағаннан кейін орын болмаса біз ауыстыра алмаймыз. Себебі басқа бір баланы алып тастап, орнына басқа баланың талап осылай екен деп орналастыра алмаймыз. Ол мысалы келіп түсіп бір мамандық иесі болып жүр, бірақ ол басқа мамандық тағы да қалап тұр да, басқа мамандық. Ондай жағдайда бізде тағы да қосымша оқытуға болады. Бір мамандығын оқып жүреді да, бітірген кезде 2-3 мамандық қағазын алып шығуға да болады. Ал енді сіздерді қалай табуға болады? Мекен жайларыңыз және өздеріңіздің әлеуметтік желілердегі парақшаларыңызды атап өтсеңіздер. Телефондарыңызды. Мекен жайымыз Алматы қаласы, Сайын көшесі 32. Алматы құрылыс техникалық колледжінің әлеуметтік парақшалары бар. Біз қазір осы YouTube арнамызда жазып кетеміз. Құрметті көрермендер, ата-аналар, талапкерлер, мемлекеттің гранты, тегін ыстық тамақ, жатақхана, ең бастысы еліміздегі ең ірі өндіріс ошақтарында балаңыз тікелей тәжірибе жинап және жұмыссыз қалмайды деп сондай мақсат тұтсаңыз, онда Алматы құрылыс техникалық колледжіне құжат тапсыруға асығыңыздар. Сіздерге көп рахмет. Бүгінгі алтын уақыттарыңызды бөліп, бүгінгі біздің баламды қайда апарамын деп уайымдап отырған ата-аналарға өте жақсы кеңес бердіңіздер. Әрине, сіздердің осы берген кеңестеріңіз бүгін бір отбасында қайда барсам деп үмітін үкілеп отқан баланың жүрегіне кішкене де болса бағыт-бағдар берді деп ойлаймын. Ендеше сіздерге тек қана сәттілік, жұмыстарыңызға табыс тілеймін. Бүгінгі енді құрметті көрермендер, дәнекерлеуші, құрылысшы және электрик, жиһаз мамандары келешекте ешқашан жұмыссыз қалмайтынына нақты кепілдік бере аламыз. Эфирде болған мен Жазира Бегалы, келесі кездескенше сау болыңыздар.